Многодетный, почему у вас нет полномочий? Вы такой акимат, такие же зарплаты получаете. Шенеуніктің креслома отыр деген ұсынусы қып-қызыл дауға ұласты. Мына кадрлардан шенеунік пен тұрғынның жаға жыртысып қалғаны анық көрінеді. Жанжал Алматы облысындағы аудандық әкімді ғимаратында болған. Видео авторын айтуынша, Кербұлақ аудан әкімінің орынбасары тұрғындармен кездесу өткізген. Сол сәтте өзіне тиесілі көмірін ала алмай жыларман күйде келген азаматшамен әңгімелесудің соңы төбелеспен аяқталған. Мәселені өздері шешу үшін шенеунік аудан тұрғындарына өз креслосына отыруды ұсынды. Артынша жанжал шықты. Қазір қызметтік тексеріс басталды. Біз тікелей эфирдеміз. Арма Алталаш, басты жаңалықтарымен Қайырбек Баймырза әуелі аңдатпа. Өкілеттігі кеңейет. Бұрын елеусіз болған адам құқын қорғайтын омбудсменнің бұдан бұлай статусы артады. Мінезі мықты болу керек. Ешкімге тәуелді болмау керек. Адам құқығы сеніп жүктелген уәкіл парламент, есеп комитеті, тіпті жоғарғы сот кеңесі сынды институттармен тең дәрежеде болмақ. Бүгінгінің бейшаралары, дәрігерлерге осындай айдар таққан мәжілісмендер Цойдан ақ халаттыларды пациенттік экстремизмнен қорғауын сұрады. Низкая оплата труда, как следствие, бичом сегодняшнего дня является негативное отношение пациентов. Медиктер тапшылығы да шешілмей тұр, шетелге кетіп жатқандары да көбейіп барады. Арзындайтын түрі жоқ, Түркістан облысында баспана бағасы шарықтауда. Бұдан жергілікті билік бейхабар болып шықты. Жекеменшік компанияларда оның байқалмады. Баға өсімі. 320 мың сіз үшін өсімін саналмайды? 320 мың мен білмедім, сіз қай не бойынша айтып тұрғаныңыз. Алаңсыз атқамінерлерден бұқара қашанғы қинала бермек. Өсірудің орнына өшірет. Маңғыстауда туристер көбейіп инфрақұрылым дамыған сайын қолданыстағы бірқатар заңның шикіліктері шыға бастады. Кәсіпкерлер қарама-қайшылықтары көрінген құжаттар туризмді тұншықтырып жібермей ме деп алаңдаулы. Түркістанда тұрғын үй құрылысы қарқын алған сайын баспана бағасы шарықтап барады. Құрылысқа жауапты компания өкілдері мұны үй салуға қажетті материалдардың қымбаттауымен байланыстырса, баспанаға мұқтаж азаматтар алып сатарлардың әрекет дейді. Өңірдегі әріптесім Мақсұт Жарылқасын мәселенің байыбына тереңнен үңіліп көрді. Биыл отбасын құрған Өркен Мырзабек жақында ғана бір бөлмелі баспанаға қол жеткізгенді. Жас отбасы қазір тапқан таянғанның бәрін үйге құйып жатыр. Бірақ бағаның шарықтап бара жатқаны оны қатты алаңдата бастаған. Бұлай жалғаса берсе шаңырағын кеңейтсем деген ойы орындалмай қалуы әбден мүмкін. Бұл үйдің алғашқы егесі былтыр қараша айында конкурсқа қатысу арқылы 6 миллионға алған болатын бір бөлмелі үйді. Ал ол екінші егесіне 9 миллионға сатқан екен. О, екінші иесінің көзі маған 13 миллионға сатып отыр ғой. Айналдырған 6 айдың ішінде бұл үйлердің бағасы 2-3 есеге өсіп кеткен. Облыс орталығындағы баспана бағасын салыстырсақ, үйлердің қазіргі құны осыдан 2-3 жыл бұрынғы бағадан 2 есеге өскен. Мәселен, алдын 3 бөлмелі үйдің құны 10-12 миллион теңге болса, қазір 20-25 миллион теңгенің аралығында. Бағаның қымбаттауын құрылыс компаниясының өкілдері қажетті материалдың қымбаттауымен байланысты дейді. Құрылыс материалдарының қымбаттылығынан бізде бағаны осылай қойдық. Мысалға шейін бір арматураны алатын болсақ, алдын біз құрылыс бастаған кезде 220-дан алып жүрген арматураларымыз қазіргі таңда 420-430 теңгеге қымбаттап кетті. Сол себептен бізде бағаны осылай қоюға тура келді. Ал нарықты бақылап пәтер құнын негізсіз көтергендер мен күресетін жауапты орган өкілдері болса, бағаның шарықтап кеткенінен бейхабар. Жекеменшік компанияларда оны байқалмады. Баға өсімі. 320 мың сіз үшін өсімі саналмайды? 320 мен білмедім, сіз қай не бойынша айтып тұрғаныңыз. Ол қазір сатылмайды. Ал экономист сарапшылар баспана бағасының қымбаттауын қалада жаңа жұмыс орындарының көптеп ашылуымен және мемлекеттік қызметкерлер санының көбеюімен байланыстырады. Оған рухани шаһарға айына келетін 100 мыңдаған туристер мен студенттердің де әсері бар көрінеді. Сарапшылардың айтуынша тұрғын үй құнын төмендету үшін көпқабатты үйлерді тездетіп пайдалануға беріп, студенттер жатақханасын көптеп салу керек. Айтып өтейік, қазір тек Түркістан қаласының өзінде 40 мыңнан астам адам баспана кезегінде тұр. Мақсұт Жарылқасын, Виталий Зайнтинов, Атамекен Бизнес арнасы, Түркістан облысы. Расымен елімізде құрылыс материалдары жыл басынан бері 27% қымбаттаған, ал келер жылдың көктемінен жылжымайтын мүлік бағасы да күрт өсіп кетуі мүмкін.
Биыл құрылыс материалдары нарығының көлемі артқан, соңғы деректерге қарасақ, елде өндірілгені бар, сырттан тасымалданғаны бар, қазір 2 миллиард 242 миллион доллардың материалы бар елімізде. Көңілге демеуі соның басым бөлігі, яғни 61% отандық тауар өндірушілерге тиесілі. Бізде шығарылатын материалдың көлемі былтырмен салыстырғанда 38%-ке артып, 641 миллиард теңгеге жеткен. Биыл экспорт көлемі де 5.7%-ға ұлғайып, 143 миллион долларға жетті. Отандық өнімдердің негізгі бөлігі Өзбекстан, Ресей және Қырғызстанға жіберіледі. Сонымен қатар Ресей, Қытай мен Түркиядан әкелінетін құрылыс материалдарының мөлшері де 24%-ға өскен. Осылайша импорт 873 миллион долларға жуықтаған. Елдегі қымбатшылық темір терсектерден де айналып өтпет. Жыл басынан бері табақ шыны қыркүйекте 37%-ға, ағаш материалдары шамамен 9,5%-ке, цемент 5,14%-ға, металл конструкциялары 10,18%-ға, дайын металл бұйымдары 10,5%-ға шарықтаған. Осыған байланысты бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігі өндірушілер мен жеткізушілерге бағаны төмендету туралы 80 ескерту жасап, 18 істі тергеуге жіберген. Ел аумағында құрылыс компаниялары бағаны орта есеппен 9%-ға түсірген. Жаңа үйлер бағасының өсімі 3-10.4%-ға, екінші сатылымдағылар 5-1.1%-ға бәсеңдеген. Бәлкім сене қоймассыз, фантастика дерсіз, мені қиялдардың қатарына қосып қоярсыз, бірақ бұл ресми ақпарат. Өткен айда ғана үкімет отырысында бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігінің төрағасы Серік Жұманғарин осындай жаңалық айтқан еді. Бірақ нарықтың бел ортасында жүріп, қымбатшылыққа ұрынып жатқандар жағдайда керісінше баяндады. Мұны айтып та жүрміз, тағы да айтатында сияқтымыз. Бірақ түсініктің тоны теріске айналатын күн жақындай ма өзі? Дәл осы сауалды, осы тақырыпты біз Skype арқылы байланыста тұрған Қазақстан құрылысшылар одағы заңды тұлғалар бірлестігінің Қарағанды қаласы бойынша директоры Төлеген Мұқатайұлымен бірге талқылап көрмекпіз. Төлеген мырза, армысыз, сізді біздің эфирде көргеніме қуаныштымын. Әуелі байланысты тексеріп жіберейік. Армысыз? Естіліп тұр. Бірден ескертейін, уақытыңыз шектеулі, сондықтан нақты сұраққа нақты жауап береге. Сонымен қараңызшы, мамандар бұған дейін қымбатшылыққа зейнетақы қорындағы артық қаражатты пайдалану мен осы жаздағы баспана хит бағдарламасының аяқталуы негізгі екі себеп болды деді. Енді құрылыс материалдарының шарықтауы қосылды. Сіздің де қосатын факторыңыз бар ма? Бұл қымбатшылыққа не әсер етіп отыр тағы да? Бұдан да бөлек. Жай құрылыс материалдарының қымбаттағаны белгілі ғой. Жаңағы көрсеткен енді пайыздарын зерттеп төмендірек, одан да енді жоғарылау қымбаттады, шынын айтайық енді, шынына келген кезде. Но былай қымбаттаған кезде жаңағы мына еңбекақыда қазір жұмыскерлер жоғары сұрап отыр бұрынғыдан қарағанда. Еңбекақыда бар, жаңағы енді құрылыста жалғыз құрылыс материалы емес қой. Жаңағы машина, кран, экскаватордың соның бәрін қазір құны өсіп жатыр. Мына жақта солярка қымбаттап жатыр, дистопливо. Оның бәрі әсер етеді. Сонда біздің қазір құрылыс кем дегенде 25-30%-ға жылдың басына қарағанда қымбаттап тұр. Енді соның бәрі қосылады ғой. Құрылыс материалына қараған ол дұрыс болмайды деп ойлаймын. Енді қалай арзандатуға болады? Мүмкін бе бұл? Не. Енді былай қарасаңыз енді құрылыс материалы қымбаттайды. Жаңағы автокөліктер қымбаттайды. Оның бір қымбаттағасын енді жай бір құрылысшыларға жауап бергенде аса дұрыс емес деп ойлаймын мен. Негізі құрылысшылар өзінен алатын бір пайдасы бар шығар. Мына норматив бойынша енді үкіметтің заңы бойынша бір 8% үстінен түсетін пайдасы болады. Оны да қазір алмайды көп. Шынында үкіметтің ақша ақшасын қаржысына салынатын үйлерде де сол 8%-ын ешкім алмайды. Қазір сол құрылысты салып аман есен соны тапсырып құтылуға мәжбүр болып жүр бәрі. Енді бағаны негізсіз өсіргендер бар ма қатарында? Мысалы жаңа біз айтып өткендей бәсекелестік қорғау агенттігі бағаны төмендету туралы 80 ескерту жасаған жаңағы құрылыс материалдар өндірушілер мен жеткізушілерге 18 істі тергеуге жіберген. Яғни негізсіз қымбатшылық бар деген сөз бұл жерде. Жоқ, қымбатшылықтың бары бар ғой. Бірақ онда мына нарықтық экономикада ол бағаны түсіруге әсер ететін ол бәсекелік. Бәсекелік болу үшін жаңағы құрылыс материал шығаратын заводтар көбіректеу болу керек. Құрылыс компаниялар, солардың арасында жұмыскерлердің саны көп болу керек. Міне сізде
осы манайды жаңағы кірпіш салатындар, жаңағы сварщиктер аз болса, олардың арасында бәсеке болмайды да, олар да еңбекақысын көтере береді. Міне, осыншама еңбекақы төлемесін істемеймін дейді. Не істейсіз? А оның артынан не Қытайда сияқты өшіп тұрған халық жоқ қой. Сол жалғыз жаңа сварщика, жалғыз маманға қарап отырасың. Соның еңбекақысы не дұрыс өсеме, дұрыс өспеме керек артты өсіп кетеді ішіне керек. Оның бәрі бәсекелік жоқтықтан, бәсекелікті түсінетін нарықтық экономика бәсекеліксіз ол бағасы көтеріле береді. Түсінікті ғой, отандық өніммен біз орынды болу керек. Иә, отандық өніммен біз ішкі нарықты қамти алмай отырмыз, артық өндіріс жоқ. Бәсекелестік жоқ сәйкесінше. Енді үкіметке не істеу керек? Арзандатпай қояйықшы бір тұрақтандыру үшін бағаны. Жоқ, жаңа бағаны тұрақтандыру үшін жаңа не бәсекелікті жоғарылату керек. Бәсекелікті жоғарылау үшін бізде қазір қолданып жатқан заңдар көбінесе әлгі үлкен-үлкен компанияларға әсер етті, олар солар көмектеседі, осы монополия болады. Монополия болған соң бәсекелікті жоғалады да баға өсе береді. Біздің заңда, біздің саясатта сол үлкен монополияларға көмек көрсетіп отыр, шыны керек соларды қолдап отыр. А былай қазір не көп кішігірім бизнес ашылып, көп кішігірім завод, өнеркәсіп ашылса, онда бәсекелік жоғарылайды да, бәсекелік жоғарылағасын әрі қарай нарықтық экономиканың заңы бойынша баға түседі. Оны тексеріп, мына сендер дұрыс емес дедіңдер, сендер соттаймыз, құртамыз деп бағаны түсіру деген ол менің ойым бойынша дұрыс жол емес. Жоқ, бізде сұраныс көбейгенмен ұсыныс та бар ғой, құрылыс та қарқын алып жатыр. Енді сұраныс көбейгенмен енді ұсыныс та бар, бірақ енді жаңағы құрылыс материалдарын міне былай қарасаңыз, Астанада біз құрылыс салсақ, міне жаңағы кірпіш әкелгендерді таңдап аламыз. Міне айтып айтасыз, міне маған кірпіш керек деп, сізге 5-6 фирма керек. Міне бағасы осындай, сапасы осындай. Ал сіз бір жерде, алыс жерде салып жатырсыз кірпіш жаңағы үйді, Ұлытауда не бір ауыл жеріне салып жатырсыз, ол жерде сізге кірпіш керек, бірақ фирма бар жаңағы кірпіш әкеліп беретін сізге, соның бағасына қарап отырасыз. Сосын бірақ бригада бар кірпіш салушылар, солардың бағасына қарап отырасыз. Бәсекелестік жоқ қой ол жерде, аздау болып тұрады. Бәсекелестік көбірек болу үшін жаңағы құрылыс индустриясы түзеу керек, оны жағын жаңағы индустриялық саясаттың де бір қателіктер бар деп ойлаймын. Түсінікті, маңызды мәліметтеріңізге, сүбелі сұхбатыңызға алғыс айтамын. Құрметті көрермен, естеріңізге салайын, бізбен Skype арқылы байланысты болған Қазақстан құрылысшылар одағы заңды тұлғалар бірлестігінің Қарағанды қаласы бойынша директоры Төлеген Мұқатайұлы. Енді баспанаға қатысты тағы бір маңызды һәм жағымды жаңалықпен жалғастырсақ, елордада жұмыс істейтін жастарға 5000 теңгелік жалдамалы пәтер беру жалғаспақ. Нұрсұлтан әкімдігінің хабарлауынша өтінімдер қараша айында қабылдау басталады. Баспана жасы 29-ға толмаған жұмыс істейтін астаналықтарға 5 жылға беріледі. Кейін пәтерді босату керек болады. Осы уақыт ішінде жастардың өз үйіне бастапқы жарна жинау мүмкіндігі бар. Ал ай сайынғы жалдау ақысы 5000 мен 15000 теңгенің аралығында. Қойылатын негізгі талаптар мынадай: өтінім беруші жасы 29-ға толмаған Қазақстан азаматы болуы тиіс, кем дегенде орта білімі бар, әрі ресми жұмыс істеу керек. Соңғы 2 жылда Нұр-Сұлтан қаласында тұрақты тіркелген, ал өзінің және отбасы мүшелерінің меншігінде баспана болмауы шарт. Төлем қабілеттілігінде растау керек болады, яғни ай сайынғы табыс 116680 теңгеден кем болмауы шарт. Айта кетейін, құжаттар тек электронды түрде қабылданады. Ескеретін жайт, бұл үйлер сатып алу құқығынсыз беріледі. 1,970 млрд зейнетақы жинақтарының бір бөлігін жұмсауға рұқсат берілгелі қазақстандықтар қордан осынша ақша аударған. Аралық нәтижелермен президенттің баспасөз хатшысы Берік Уәли бөлісті. Сонымен қазанның 20-сындағы деректер бойынша басым көпшілігі, яки 97% артық салымдарын тұрғын үй жағдайын жақсартуға жұмсаған. Бұған таңғалудың қажеті де жоқ шығар. Осы мақсатта 470 000-нан астам өтініш қаралып, 1,920 млрд теңге берілген. Қаражаттың 70% үй немесе жер учаскесін сатып алуға кетсе, шамамен 13% ипотека бойынша алғашқы жарнаға құйылған. Ал артық салымдар есебінен денсаулығын түзегендердің үлесі әлдеқайда аз, небәрі 2%. Ем-дом ақысын төлеуге 53 000 өтінім түсіп,
49 миллиард теңге төленген. Бұл соманың 3%-на салымшылар көздерін емдесе, 90%-дан астамына тістерін жөндеген. Ал инвестициялық басқаруға берілген жинақтардың үлесі 1%-ға да жетпейді. Бар болғаны 3 мыңға жуық өтінім түсіп, 5 миллиард теңгеден астам қаражат осы мақсатқа бағытталыпты. Ал жыл сайынғы табысының 8%-ын қазақстандықтар темекіге жұмсайды. Егер әр азамат күніне бір қорап темекі шегетін болса, жылына $430, яғни 182 965 теңгесін жұмсайды. Pico.com сарапшылары 104 мемлекеттің халқы темекіге қанша ақша кетіретін есептеп көрді. Сондағы шыққан нәтиже осындай. Рейтингтегі елдердің ішінде темекіге ең көп ақша жұмсайтын Аустралия халқы болды. Мұндағы темекі қорабына $25,163, 10,5 мың теңгеден астам ақша кетеді екен. Бұл топқа сондай-ақ Жаңа Зеландия, Ирландия мен Ұлыбритания елдері кіреді. Ал көш соңында Нигерия мен Қазақстан тұр. Қос елдегі темекінің бір қорабы 300-ден басталып 450 теңгеге дейін жетеді. Ғалымдар, адамдар жыл сайын шегетін темекінің саны 7,5 триллион данаға жететін анықтаған. Бұл бір адамға шыққанда күніне 18 талдан келеді. Елімізде адам құқығын қорғайтын омбудсменнің өкілеттігі кеңейеді. Мәртебесі де артады. Енді оған ешкім тиісе алмайды, қызметіне де кедергі келтіре алмайды. Әйтпесе, сес көрсетіп, қырын қарағандар жазаланады. Осылайша бұрын елеусіз болған ұйым әп сәтте көз алдымызда өсейін деп тұр. Институт, парламент, есеп комитеті, жоғарғы сот кеңесі тағы да басқа агенттіктермен тең дәрежеде болады. Тағы қандай артықшылыққа ие екендігін әріптесім Арай Сүгірбай айтсын. Ол дәл қазір өзімен тікелей байланысқа қосылмақ. Арай, мәжілісте осы мәселеге байланысты заң жобасының бірінші оқылымы өтті. Онда тағы қандай мүмкіндік қарастырылған? Кешір. Иә, Қайырбек, өз сөзіңізде жақсы айтып өттіңіз. Біз бұған дейін балалар бизнес омбудсмендер жайында естіп жүрміз, ал адам құқығын қорғайтын уәкілдің не істеп, не тындырып жүргенінен ел хабарсыз. Алдағы уақытта олқы түстің орны толады деген сенім басым, себебі олардың мәртебесін көтеру жөнінде тұтас заң жобасы қаралуда. Президенттің тапсырмасы бұл. Құжатта омбудсменнің өкілеттілігі кеңейеді. Жұмыс барысында оған тиісуге ешкімнің құқығы жоқ, тіпті құзырлы органдар қызметіне кірмейтін артық жүктемелерді артуға болмайды, қылмыстық және әкімшілік жауапқа тартылудан ерекше қорғалған. Дегенмен оларға қойылатын талаптар мен шектеулер де бар. Омбудсменнің саяси, әкімшілік, өзге де кәсіби жұмысына тыйым салынады. Ол ешқандай саяси партияда болуы мүмкін емес. Әр аймақта уәкілдіктің өкілдері бекітіледі, бас аяғы 17 орталық ашу жоспарланған. Ол үшін бюджеттен қосымша 2 миллиард 400 миллион теңге бөлінеді. Депутаттар ерекше назарға алынған институтқа біреудің аға көкесін отырғызу жарамайтын айтып отыр. Заң жүзінде бізде бәрін бергенімен моральдық жағынан таза, адал еңбегіне болмаса, бұдан ештеңе шықпайды. Мінезі мықты болу керек. Ешкімге тәуелді болмау керек. Сондықтан оны енді уақыт көрсетер қазір. Заңды қабылдансын, сенат, екінші оқылым бар, сенат бар, мемлекет басшысы қол қойсын. Сол кезде мүмкін бір талқылаумен жай қоя салмай, талқылаумен елдің арасында талқылаумен қою керек шығар мүмкін. Өте беделді, таза, адал, бір жігерлі тұлға болу керек. Омбудсмен өзінің омбудсмен екенін ұмытпау қажет. Егер адам құқы бұзылса, ақпарат көздері арқылы жария етуі тиіс. Шағым түссе, кез келген мекемеге жоспардан тыс кіре алады, тіпті түрмеге де. Статистика бойынша негізінде прокуратураның іс-әрекетіне және ішкі істер әрекетіне келіспеушілікке байланысты. Сонымен бірге біз айтып отырмыз, колонияда түрмелерге отырған азаттау туралы сұрақтар, арыздар көп бізге түседі. Айтпақшы, адам омбудсмені сотқа жүгінетін болса, барлық төлемдермен баж салығынан босатылады. Осындай бірқатар мүмкіндіктер қарастырылған құжат мәжілістің бірінші оқылымында мақұлданды. Қайырбек.
Арай, адам хақының қорғалғаны ең басты назарда болғаны құбақу бәрине. Ал мәжілістегі бүгін талқыға түскен тағы бір заң жан жануарларды қорғау туралы болды. Экология министрі Бірекешев аң құсқа қатыгездік танытқандарға жаза тағайындалатын айтты. Осыны тарқатсаңыз. Иә, Қайырбек, бұл заң жобасы көптің назарында үлкен резонанс тудырған жан түршігерлік оқиғалардан кейін құжат түзілді. Бірақ енді ондай жағдайларды барлық ақпарат беттерінде көрсетіп, насихаттауға тыйым салынады. Қарсыласқан жағдайда 2 миллион теңге айыппұл арқалайды, немесе қызметінен шеттетіледі. Жан жануар мен ит мысықты азаптағандар да жазасыз қалмайды. Өлтірген жағдайда 600 мың теңге жауапкершілік, немесе 2 айға қамалады. Ит таластыруға рұқсат жоқ, оларды серуендетуге, тасымалдау кезінде ережеге бағыну керек. Бірақ заңда бұдан басқа ескерілмеген тұстар да бар. Біреу мысығымен күшігін қорғап жатыр, соған орай шаруасын қамдап жатыр деген сияқты. Мен айтпағым ұлттық спорт. Өзі ұлттық спорт травма басына өте қауіпті. Жануарларға да қауіпті, адамға да қауіпті. Көкпар бәйге аса үйретуді айтып отырмын. Ана заң жобасында мынадай не бар? Жануарлардың жарақат алуына, мертігуіне, олардың өлуіне әкеп соқтыратын ойын сауық шараларын ұйымдастыруға және өткізуге тыйым салынады дейді. Енді ұлттық спорттың тағдыры не болады енді? Мұны менше оны заңда тікелей жазу керек. Әйтпесе бізде бәйге бар, көкпар бар, тағы не аламан бәйге бар. Олар енді өзіміздің мына ұлттық спорт түрлерінің бірі ғой. Сондықтан заң жобасында оны тікелей жазуымыз керек. Жан жануарларға аллергиясы болса да министр келесі оқылымға дейін ескертулерді ескеруге уәде берді. Қайырбек. Ендеше арай аң да адам да қысымға ұшырамасын, тіпті бұл қатарға дәрігерлерді ерекшелеп қосуға болар. Себебі елімізде карантиндік шектеулер басталғалы бері дәрігерлерге науқастар тарапынан төнетін қауіп жиілеген. Ақ халаттыларда балағаттап, дөрекілік танытып, тіпті қол көтерген жайттар да жетерлік. Ерсі әрекеттер пандемияға байланысты онсыз да жұмысы ауыр дәрігерлердің жүйкесін жұқартып біткен. Ал медицина саласындағы маман тапшылығы жығылғанға жұдырық болуда. Жоқ, сіздер өтірік істейсіздер, мен жерде қанша қыстырған кісілердің бәріне агитация жасады, мен жерден алмаңыздар, базада жоқ болып кетеді, мен жерден алсам дұрыс емес деп әйел адам өздері неше түрлі угрозасын көрсетіп айтты. Бұл жуықта Атырауда болған жағдай. Вакцина салдырған Өзбекстан азаматы дәрігерлер анықтама қағазын бермеді деп әріптестерімен бірге шу шығарған. Ақ халаттылардың намысына тиіп, тіпті өтірік талып та қалған. Жала жапқан мигранттар кейіннен ұсақ бұзақылық бабымен әкімшілік жауапкершілікке тартылған болатын. Мұндай жайттар Қостанайда да болған. Қостанай қалалық ауруханасының травматологиялық пункті тәулік бойы жұмыс істейді. Мұнда көбіне түн мезгілінде спирттік ішімдікке тойып алған түрлі науқастар әртүрлі жарақаттармен келіп жатады. Дәрігерлер оларды алғашқы медициналық көмек көрсетеді. Ал алғыстың орнына көбіне балағаттаған сөздер естіп жатады. Бұған олардың құлағы әбден үйренген. Биыл көктемде білегіне пышақ кірген 26 жастағы жігіт дәрігердің шашынан тартып, сұқ саусағын сындырды. Маман тапшылығына орай онсыздай аптасына екі рет кезекшілікке қалып, бір жарым тәулік аяғынан тік тұрып жұмыс істейтін ақ халаттылар үшін осындай жайттар жығылғанға жұдырық болуда. Для молодых психологически это тяжеловато. Әсіресе жас мамандар үшін күтпеген соққа. Олар 10 жыл бойы білім алып, науқастарға жәрдемдессек деп келеді. Ал алғыстың орнына балағат сөздер естігенде моральдық тұрғыдан өз-өзіңе келу қиын. Сөйтіп жеңілді өзге жұмыс іздейді. Ал бізде онсызда маман тапшы. Карантиндік шектеулер басталғалы мұндай жайттар көбейді. Дәрігерлердің ар-ождана заңдық тұрғыдан қорғалуы тиіс. Аймақтардағы маман тапшылығы жағдайды тым күрделендіріп жіберуде. Мәселен, Тобыл өңірінде 300-ден астам дәрігер тапшы. Облыста әрбір үшінші маман зейнеткер не зейнет жасында. Егде тартқан ақ халаттылар жұмысын тоқтатса, 600 орын ойсырап бос қалмақ. Біздің облысқа акушер-гинеколог, анестезиолог-реаниматолог, кардиолог, онколог, фтизиатр, мамандар жетіспейді. Айтпақшы, соңғы 8 айда облыс аумағынан 7,5 мыңнан астам адам көшіп кеткен. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 14%-ға көп. Олардың арасында медициналық маман иегерлері де бар. Гүлнұр Мұратқызы, Динара Жоламанқызы, Ғабиден Жоқышев, Атамекен Бизнес. Нақтылай кетсем, тек соңғы 4 жылдың өзінде Қазақстаннан 4,5 мыңнан астам медик шетел асып кеткен. Бақытын өзімізден емес, өзге елде көрген мамандардың жаппай көшуі мәжілісмендерді қатты алаңдатып отыр. Осы мәселемен қоса депутаттар министр Цойдан дәрігерлерді пациенттік экстремизмнен қорғайтын тәсілді ойлап табуды сұрады. Міне, бұл да отандық ақ халаттылардың елден безіп кетуінің негізгі факторының бірі. Сондықтан Ғалымжан Елеуовтың сөзінше, дәрігерлерді жұмысқа тарту үшін ең әуелі олардың мәртебесіне шаң жуытпайтын
өтетін бағдарлама әзірлеу керек. Бичом сегодняшнего дня является негативное отношение пациентов. Медицина қызметкерлерін бүгінгі күннің бишаралары деп атауға болады. Өйткен олардың беделін қорғауда үлкен кемшіліктер бар. Ақылаттылардың кәсіби жауапкершілігін сақтандыру кезең-кезеңмен енгізу бойынша мемлекеттік бағдарлама да әзірленген еді. Бірақ алға қойылған міндеттер жүзеге асырылған жоқ. Дәрігерлер жоғары жұмыс жүктемесі, төмен жалақымен қатар бұқаралық ақпараттар құралдарының қолдауымен пайда болған жалпы қоғамның теріс көзқарасына тап болады. Осының кесірінен елден кету көрсеткіші де өседі. Қатар медицина қызметкерлерінің құқықтары да қорғалмағаны айтылды. Дәрігерлер тапшылығы да шешілмей тұр әзірге. Бүгінде Қазақстанда 7,5 мыңға жуық маман жетіспейді. Оның ішінде анестезиолог-реаниматологтар, акушер-гинекологтар, лаборанттар, инфекционистер ауадай қажет. Ал адам да, аң да қысымға ұшырамасын деп екі мәселені бір күнде қараған мәжіліс депутаттары тақырыптан жаңылып, спикерлерді шатастырып алды. Келеңсіз жағдайға ұшыраған мәжіліс депутаты Азамат Әбілдаев сенат төрағасының орынбасарына сұрақ қоямын деген ол, экология министрі Серікқали Бірекешевті Асқар Оразұлымен шатастырып, күлкіге қалды. Асқар Оразұлы кетіп қалды, басқа заң жобасымен келген. Серікқали Аманғалиұлы. Құрметті министр мырза. Осы экология министрінің кезекті шешімі 300 мың адамды жұмыссыз қалдыруы мүмкін. Бұл туралы мәжілісмен Берік Дүйсенбинов депутаттық сауалы барысында айтты. Халық қалаулысы ведомствоның су тапшылығына байланысты еліміздегі күріш алқаптарын 29 мың гектарға азайту туралы бастамасына қарсылық білдірді. Депутат күріш егетін 3 облысты қосқанда 1 миллионға жуық азаматқа жұмыс беріп отырған күріш шаруашылығы ешқандай ғылыми зерттеусіз қысқартуға болмайды деді. Дүйсенбинов ғасырлық тарихы бар әлеуметтік экономикалық құны баға жетпес салаға ерекше назар аударып, елмен мамандарымен ақылдасып салмақтары ашық шешім қабылдауға жет. Бір параққа сиятын бұйрықпен сіздер қалай 1/3 бөлігін қысқартпақсыздар. Күріш алқабы жоғарыда айтылғандай қысқарса, орта есеппен 300 мыңға тарта адам жұмыссыз қалмақшы. Олардың жанұясын қалай асырайсыздар? Әлде оларда әлеуметтік көмектің кезегіне тұра ма? Павлодар облысының Баянауыл ауданында тұрғындарды сапалы ауыз сумен қамту жобалары ақсап тұр. Биыл аудандағы 9 елді мекен орталықтандырылған су жүйесімен жабдықталуы тиіс болатын. Алтауында жұмыстар мерзімнен кешігіп жатыр. 9 жоба үшін облыс қазынасынан 84 миллион, ал ұлттық қордан 337 миллион теңге қаржы бөлінген. Құбыр тарту жұмыстарының тым кешеуілдеп жатқанын атамекен бизнес телеарнасы бұған дейін де бірнеше рет көрсеткен, соған қарамастан жергілікті биліктің ешқандай шара қолданбағаны анық байқалады. Өйткені Павлодар облысының әкімдігі мердігер компаниялармен соттасқалы жатыр. Алты жоба бойынша мәселе өте күрделі. Мердігер компаниялардың салақтығы мен тапсырыс беруші тарапынан бақылаудың болмауы осындай жағдайға әкеп соқты. Көлсай Строй деген фирма бірнеше ауылдарға су тартып беру керек еді. Қазір біз оларды сотқа бердік. Баянауыл ауданының сапалы ауыз сумен қамту мәселесі ерекше бақылауға алынды. Екі күн бұрын 9 айдың қорытындысы бойынша есеп берген аудан әкімі Қанат Кәрімов ауылдардың барлығына су тартылды деп мәлімдеген еді. Белгілі болғандай 6 елді мекенде жұмыстар тоқтап тұр. Аудан басшылығы былтырда 7 ауылда құбыр тарту жұмыстары толық аяқталмай жатып қабылдап алған болатын. Ал Маңғыстауда теңіз туризмін дамытуға кедергілер көп. Қарама-қайшылықтардың кесірінен туристік флотқа айтарлықтай салмақ түсуде. Су шекарасына қатысты да түсініспеушіліктер жетерлік. Салдарынан бизнес пен құзырлы органдар жиі қақтығысады. Мәселе неде? Жазира Әбілдің бейнематериалында. Климаттық жағдайы жылдың 9 айында саяхаттауға мүмкіндік беретін Маңғыстауда ең сұранысқа ие орын Каспий теңізінің жағалауы. Көк айдында шомылып, су көліктерімен серуендеуге сұраныс көп. Бірақ теңіз туризмімен айналысатын кәсіпкерлер кедергіге жиі тап болады. Мемлекеттік шекара туралы заң талабында су көліктері тұратын аумақ қоршалып, қорғалуы тиіс. Ал жергілікті әкімдік бұған қарсы. Теңіз жағасын қоғамдық орын деп шешіп, жұрт емін-еркін кіріп шығу үшін үнемі ашық тұру керек дейді. Касательно водного туризма. Теңіздегі су көліктерінің әр алуандығын ескеріп, еуропалық талапты енгізбесе болмайды. Теңіз жағасынан көп ұзамайтын, шағын қайықтар мен жүк тасымалдайтын алып кемелерге талап ортақ. Бұлай әділетсіз ғой. Заңдағы қарама-қайшылықтар салдарынан құзырлы органдар бизнестің алқымынан алады.
Бұдан бөлек туристік нысандарға саяхатшылардың жетуі қиын. Таш жолдардың жоқтығы жол азабы туристердің қызығушылығын жоюы мүмкін. Мәселе Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының өкілдеріне де айтылды. Олар өз деңгейінде мәселеге араласып, үкіметке дейін жеткізбек. Вопрос дорог мы обсуждаем. Кибер заңдарға өзгерістер енгізу туралы премьер-министрдің орынбасарына жеткіземіз. Мұны ведомствоаралық комиссия деңгейінде көтеруге күш саламыз. Туризмдегі өзге де мәселелерді тиісті министрлікпен шешуге ықпал етеміз. Әзербайжан және Ресеймен бірлескен жолаушылар туризмін жолға қоямыз. Каспий жағалауы туризмнің қарқынды даму үшін қолайлы аумақ ретінде үлкен жобаларға енген. Қазір өңірде көк теңізді жағалай 19 туристік нысан орналасқан. Олар демалыс базалары, қонақ үйлер мен ойын сауық орындары. Өткен жылы облысқа 160 мың турист келіп кеткен. Биылғы 6 айдың өзінде 139 мың адам саяхаттады. Бұл көрсеткіштерді еселей түсу үшін әлі көптеген мәселенің түйіні шешілуі керек. Жәзірәбіл Мұхамеджатқам, Атамекен бизнес арнасы, Маңғыстау облысынан. Солтүстік Қазақстан облысы әкімінің орынбасары отставкаға кетуі мүмкін, оған қол астындағы қызметкерінің пара алуы себеп. Дәлірек айтсақ, денсаулық сақтау басқармасының басшысы жекеменшік компания директорынан қолдау көрсеткені үшін 200 мың теңге алған. Бұл қылмыс үшін ол күні кеше соңына сотталды. Енді облыс әкімінің орынбасары орнын ерікті түрде босатты ма деген сауалға аймақ басшысы Құмар Ақсақаловтың өзі жауап берді. Мы выполняем закон, все значит должно быть по закону. Біз заңға бағынамыз, бәрі заңға сәйкес болуы тиіс. Егер қол астындағы қызметкердің қылмысы сотта дәлелденсе, сәйкесінше оған жауапты адам отставкаға өтініш беру керек. Ол кім? Ол осы салаға жауапты орынбасарым Сақыпкереев. Асқар Сақыпкереев облыс әкімінің орынбасары қызметін 5 жылдай атқарып келеді. Бұған дейін облыстағы жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасына жетекшілік етті. Қазақмыс кеншілердің еңбек жағдайын жақсартуды қолға алды. Осыған орай Қарағанды облысында жаңа әкімшілік тұрмыстық кешен ашылды. Енді мұнда Жыланды кенішінің жұмысшылары тұрақтайды. Әлеуметтік нысан есігі 5 шақты қызметкерлер үшін де айқара ашық. Заманауи үлгіде бой көтерген комплекстің ерекшелігі неде? Толығырақ тілші материалында. Дәстүр бойынша қызыл лента кесіліп, салтанатты түрде ақылды кешен ашылды. Бұлай деуімізге себеп көп. Мұнда кіріп шығу үшін арнайы карталар қолданылып, әр жұмысшыға жеке шкаф пен шамдар беріледі. Қауіпсіздік үшін тіпті Face ID жүйесі енгізілген. Барлығы автоматты түрде. Технологияны айтпағанда асхана, медпункттен бөлек өрт сөндіру бөлімі, қазандықтар, түрлі сорғы станциялары мен тазарту құрылғылары орналасқан. Сырт келбеті де соңғы үлгідегі заманауи дизайн да әрленген. Айтпақшы, нысанның бірінші блогы 1200 адамды қабылдауға қауқарлы. Алпауыт нысанның өзі небәрі бір жылда бой көтерген. Жыланды кенішіндегі өндірісті одан әрі дамыту үшін инфрақұрылымдық тұрғыда барлық жағдай жасалған. Өнім көлемі артқан сайын жұмысшылар саны да ұлғаюда. Сондықтан кешеннің алғаш болып бізде ашылуы корпорация басшылығын қуантады. Андрей Гайдиннің айтуынша, кенішілерге арналған мұндай нысанды бұрын соңды еш жерде көрмеген. Жаңа әкімшілік тұрмыстық комплекс алдағы уақытта Тастау, Нұрқазған және Жомарт кенішінде салынбақ. Онда жатақханамен бірге тренажерлық зал да болады деп күтілуде. Ал жуырда ғана бой көтерген 8 гектарлық нысанда салтанатты түрде ағаш отырғызу рәсімі өткізілді. Мыс саласындағы көшбасшы компания халық алдындағы әлеуметтік жауапкершілігінде ұмытқан емес. Жезқазған мен Балқаш өңірлерін дамытудың 5 жылдық бағдарламасы қабылданды. Бір апта бұрын аталмыш құжат президент Қасым Жомарт Тоқаевтың назарына ұсынылған. Мемлекет басшысы белгіленген бағыттар бойынша үкіметпен бірге белсенді жұмыс жүргізу қажеттігін атап өткен. Бюджеттік түсімдер үшін компанияның маңызы зор, әлеуметтік жауапкершілігі де жоғары екенін түсінікті. Сондықтан ынтымақтастықты одан әрі жалғастырып, барынша бір-бірімізді қолдайтын боламыз. Айзат Қайырлыбекқызы, Нұрбол Үздікбаев, Әмір Ибатов, Атамекен бизнес, Қарағанды облысы.
Алдағы жылдары банктер мен мемлекеттік қызметтердің интеграциясы күшейеді. Бұл туралы Халық банк басшысының орынбасары Антон Мусин Алматыда өтіп жатқан шекарасыз финтех атты форумда айтты. Аталған жиында қазақстандық қаржыгерлер көрші нарықтарға шығудың жолдарын ұсынды. Сондай-ақ электронды сауда мен онлайн банкинг технологиясын тілге тиек етті. Шараға алматылық әріптестерін де қатысып айтқан болатын. Келесі бейне сюжетке назар аударайық. Елімізде соңғы жылдары үрдіске айналған цифрлы несиелендіру дәуірі аяқталуға жақын. Халықтың қарыздық жүктемесі онсызда өте жоғары. Енді банктер маржасы жоғары қаржы табудың басқа жолдарын іздеуде. Мысалы, басқа елдердің нарығына шығу. Екі жыл бұрын Өзбекстанда өз бөлімшесін ашқан Халық банк өкілдері көрші елдегі тәжірибесін бөлісті. Аталған банк басшысының орынбасары Антон Мусиннің айтуынша, Өзбекстан финтех тұрғысынан алғанда енді дамып келе жатыр. Алайда елде инфрақұрылым жоқ. Сондықтан финтех компаниялар Өзбекстанда бірден дамып кете алмайды. Ал Ресейдің ұлттық төлемдер кеңесін басқарып отырған жерлесіміз Алма Убаева өзге елдің нарығына кіруге қатысты бір қатар кеңестер берді. Ваши банки учитывают интерес именно... Қазақстандық банктерін өнімлері тек жергілікті нарықтарға бағытталған, ал басқа елге шығу деген, өзге менталитетмен басқа ұлттың ерекшелікмен жұмыс істеу деген сөз. Азияның, Еуропаның өз ерекшеліктері бар. Басқа елдің территориясына табысты болуға кепілдік жоқ. Сондықтан банктер алдымен стартап ретінде трансшекаралық қызмет көрсетуді үйренуі керек. Конвертацияда кедергілер болуы мүмкін. Сондықтан шетелдік нарығына шығу қымбат құбылыс. Десе де еліміз электронды ақша айналымы бойынша көршілерден озып келеді. Мысалы, қолма-қолсыз айналым бойынша көрсеткіштер Ресейден, Кавказ және Орталық Азия елдерінен көш ілгері тұр. Рынок сейчас активно... Біздің көрсеткіштеріміз Ресейден де жоғары. Біздегі қолма-қол ақша массасы Ресейден анағұрлым аз. Бұл біздегі финтех құрылымдарының және қолма-қолсыз төлемнің дамыған көрсетеді. Финтех бойынша біздің елде бәсекелестік өте жоғары. Тамаданың немесе халықаралық ойыншылардың біздің нарыққа кіруі қиын, себебі нарықтың көп бөлігін жаулап алған финтех компаниялар бар. Олар өте жоғары деңгейде қаржылық қызметтер көрсете алады. Бұл Қазақстанда финтех жақсы дамыған дегенді білдіреді. Қаржыгерлер алдағы 2-3 жылға Қазақстанның финтех нарығына болжам жасады. Атап айтқанда, қаржы саласындағы ойыншылар мен мемлекеттік қызметтің интеграциясы күшеймек. Қазірдің өзінде банктер мен мемлекеттің ортақ жобалары көп. Болашақта одан да көбейеді. Екінші үрдіс артық несиелендірудің зардабын тартқан халық банктің қызметінен мүлде бас тартады. Яғни банктер клиенттерін жоғалтуы мүмкін. Үшіншіден, маркетплейстер жақсы дамиды. Банктер қаржылық емес қызметтер көрсете бастайды. Айта кетерлігі, шекарасыз финтех форумына алыс жақын шетелдердің өкілдері қатысуда. Атап айтқанда, Украина, Беларусия, Ресей, Армения, Өзбекстан және тағы басқа елдердің мамандары келген. Жиын ертең де жалғасын табады. Және Әбдібек Нұрлан Ұсмағамбетов, Атамекен бизнес арнасы Алматыдан. Жануарларға қатыгездік танытқандар, егер олардың айыбы дәлелденсе, миллиондап айыппұл төлейтіні қаншалықты рас, тіпті түрмеге жабылатыны рас па? Дәл осы сауалдарды бүгін басты тақырып бағдарламасы кеңінен талқылайды. Әдеттегідей оның жүргізушісі Мейрангүл Мәдәлі студияда. Қайырлы кеш, Қайырбек. Иә, жаңа қойған сауалдарыңа жауап бере кеткім келіп отыр. Осы уақытқа дейін қылмыстық кодекстің 316 бабына сәйкес, жаңа өзіңіз айтқан қылмыс бойынша азаматтар 120 айлық есептік көрсеткіш көлемінде егер айыппұл төленетін төлеп келсе, енді заңға енгізіліп отырған өзгерістерге сәйкес 200 айлық есептік көрсеткішке дейін қатаңдатылып көбейіп отыр айыппұлдың саны. Және арасында егер қылмыс ауыр болатын болса, 30 тәулікке дейін тіпті қамауға алынуы мүмкін. Дәл осы мәселе біз кеңінен талқылаймыз бүгін басты тақырыпта. Көрермендерге қызық болады ғой деп ойлаймын. Олай болса, сұхбатыңызға сәттілік тіледім. Ал мен құрметті көрермен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын. Зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Жақсылықта жолығайық.